Жұмыс істейтін азаматтардың әлеуметтік қорғалу деңгейін арттыру, жастар үшін әлеуметтік лифтілер жүйесін құру, зейнетақы жүйесін жетілдіру және зейнетақы төлемдерін арттыру. Бұның барлығы үкімет жуырда мақұлдаған әлеуметтік кодекс жобасында жазылған. Құжат мемлекеттік қолдауда проактивті форматта жүргізу үшін отбасының цифрлы картасын енгізу, балаларды әлеуметтік қорғау шараларын күшейту, мүгедектігі бар азаматтар үшін, әсіресе ауылдық жерлерде арнаулы әлеуметтік қызметтердің қолжетімділігін арттыру көздейді. Премьер-министр Әлихан Смайлов бұл кодекс азаматтардың өміріндегі, яғни адамның туғаннан бастап қартайғанға дейінгі базалық әлеуметтік құқықтарын белгілейтін аса маңызды құжаттардың бірі болатынын атап өтті. Қаңтар айынан бастап бала күтімі бойынша төлемдер бір жастан бір жарым жасқа дейін ұзартылады. Әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушылар үшін жұмысынан айырылған кезде төленетін төлемдер орташа айлық табыстың 45%-ына дейін ұлғаяды. Жалпы кодексте ұсынылған шаралар әлеуметтік қорғау жүйесін өзгертуге және осы салада болып жатқан өзгерістерден оң нәтиже алуға мүмкіндік береді.